Поддержим бойцов! Обратите внимание, в синий угол клетки. Спортсмену 34. Рост его 175 сантиметров, вес 67,7 килограмма. Он чемпион Таджикистана по карате. Чемпион Москвы по карате. Мастер спорта по карате. На его счету 4 победы и 1 поражение. Из Таджикистана Фотан Камиль Камалетдин Хасанов. Красный угол клетки, его соперник. Бойцу 21 год, рост его 174 сантиметра, вес 69,9 килограмма. Спортсмен выйдет на этот бой с желтой карточкой. Он мастер спорта по турону, мастер спорта по кикбоксингу, призер Узбекистана по кикбоксингу. У него 2 победы и 2 поражения. Из Узбекистана встречайте Адилхон Камолов. Рефери в октагоне Дауренбек Джагаев. Бойцы на середину! Бойцы, правила знаем, не нарушаем. Внимательно слушаем меня. Пусть команды стоп, все действия прекращаем. Покажите красивый, честный бой. Все ясно. Пожали руки. Удачи! Камалетдин Хасанов, Адилхон Камолов. Главный судья! Я! Кечвейтке келіскен болатын спортшылар, бірақ соны да Адилхон Камолов жасай алмаған екен, сол себепті минус бір ұпай, жекпе-жек басталмай жатып, қазір бір қадам алда келе жатыр. Камалетдин Хасанов, ал біз алғашқы раундта сұрап күтеміз. Дәуренбек Жақаевтың рұқсатын алу ғана қалды. Алғашқы раунд. Екеуде жинақы және қашықтықтан айқасатын болады. Жалпы екеуде көп күресе қоймайды, шыны керек. Кикбоксингтен келген болатын. Арлас жекпе-жекке Камолов. Ал Хасановқа келетін болсақ, өзінің лақапатынан түсініп отырсыздар. Бірден міне Адилхон қарсыласын ығыстыра бастады. Жоғары салмақты өнер көрсеткендіктен физикалық тұрғыдан басымдылық болады әрине. Соны қолданып, қазір қысым көрсетуге тырысады. Жергілікті жанкүйерге қазір Хасановты дәл тиген бір соққы, бірақ жалғастыра алмады ары қарай шабуыл. Міне тағы бір соққы дәл тиді. Бұлай жалғаса беретін болса, қазір Адилхон Камолов ұзаққа бармайды. Міне күресе бастады Камолов. Өзінің бұрынғы жекпе-жек, соңғы жекпе-жектерінде күресденген біразға дейін көтеріп алған көрсеткен болатын. Ал Хасанов не істейді бұл жерде? Позиция алады ма, әлде аяққа тұрып кетуге тырысады ма? Бар тейкдаун, өте жақсы. Қазір тіпті қарсыласын үстіне шығып алуға да жақын қалды Адилхон Камолов. Халғақ позициясы және соққы жаудырудың амалын іздейді. Позиция жасауға тырысатын болады. Уақыт деген әлі жеткілікті. Ал кетті, мойынды қыспақ қалды. Бірден жеңіске жетуге басты мойын салуда бұл жерде Камолов. Қорғанып жатқанын көріп тұрмыз. Қазір аяққа
арқа тұрып, иықпен басына, қарсыласын басына қысым жасау керек. Өте қиын позиция әрине. Әзіктандық спортшы. Бірақ міне тіпті соққы жаудыруға мүмкіншілік бар. Е, шығарып алды. Басын қыспақтан шығарып алды. Енді өзі шабуылдайтын позицияда арқада жатып, Камолов бұл жерде не бітіреді? Ескерту алып төлгерді және партадан тұрып кетті. Не болды бұл жерде? Қол сынған екен. Ой-ой-ой, ма. Қолдың сынығын көрдік, бірақ Адилхон Камолов, кешіңіздер, Камалидин Хасанов жекпе-жекті жалғастыруға дайын. Бұндай жарақатпен әрине жекпе-жекті жалғастыруға болмайды. Әттеген-ай, міне мына жерден де көріп тұрмыз, қол кәдімгідей сүйек сынып орнынан қозғалып кеткен екен. Өкінішті, бірақ осымен жекпе-жек аяқталды. Нәтиже қалай болады екен? Бұл жерде жеңімпаз деп Камболовты мойындайды ма, әлде нәтижесіз қалдырады ма екен? Қалдегенмен біз толық әлі ештен көріп үлгерген жоқпыз. Арман қалай ойлайсың? Да, Исатай, большая, конечно же, большое разочарование с точки зрения именно результата поединка и всего происходящего. Обрати внимание, что, кажется, вот сломал лучевую кость, именно кисть правой руки. Один зайди, пожалуйста. Проблема с ней именно произошла у Камиля. Давайте взглянем, в каком моменте именно это произошло. Здесь непонятно, на самом деле, когда именно это произошло, но... Не самый, конечно же, удачный повтор. Я так понимаю, что признали победившим в этом поединке Адилхона Камолова. Но, на самом деле, с точки зрения, наверное, правил, я думаю, правильно. Правильное решение. Не может продолжать поединок дальше Камалидин Хасанов, поэтому... И победу остановкой врача, наверное, да, правильно будет так сказать. Выигрывает поединок Адилхон Камолов. Я рарай жекпе-жекпе жалғастыруға мүмкіншілік жоқ, бірақ бір құтты өзі бір әдіс жасап қарсыласын қолын сындырғандай тойлады ғой қазір Адилхон Камолов. Бұл жерде моральдық этикалық тұрғыдан қаншалықты дұрыс бұл жеңіс тойлаған? Наверное, не я, конечно же, не тот человек, кто будет судить правильность вообще празднования такой победы именно, но тем не менее, победа есть победа, он победил. В конце этого противостояния руку поднимет именно ему. Так что, наверное, все верно. Но я не могу понять, в каком именно моменте поединка Камиль сломал себе руку. Я солсят-то. Мне бұл жерде мына қараудың өзінен қолырады екен. ММА тарихындағы ең ауыр. Тіпті көзге де өзі. Я не могу это комментировать. Бірақ соңғырамастан Хасанов арқара айқасуға дайын болды бір қызығы. Міндетті түрде қазір жекпе-жектен кейінгі интервьюінде Камалидин Хасанов реванш сұрайды. В связи с травмой по решению судей бой признан несостоявшимся. Оу, даже так. То есть бой объявился несостоявшимся, значит, no contest. Но вот здесь совсем, вот с этим я бы, наверное, поспорил бы. Почему? Потому что мы... Были моменты в мировом ММА, скажем так, да, когда если боец не может продолжать...